автомобиль терезесін батып кірелер. Зыян күрішілер полиция бөлігіне ғориза язғаннар қазір қорақларының шәхісілерін ошықлыйлар. Түвенкамада машина басушы қорақларын үзлейлер. Зур бүкі Яршалы шәріне таба юлда екі үйік машинасы бәрілерші. Тейінлерге де ирік бермейлер, ғойле паркында урам үтләрі көбейген. Білімлерін текшірділер. Түбен камалар тотарша диктант язды. НТР каналы өз ішінді уамите, сіз яңалықлар тапшыруын қорайсыз. Студияда Гүлия Ниғматуллина, қайырлы кеш. Түбен камада машина қорақлары түркімі ұйышады білдіре Шыншылар проспектіндағы 15-ші йұртта ешеушілер. Береде екі автомобиліні басқанлар, нашар ниетлі зотлар салон ішінен ең қиметлі әйбірлер олып шығып кетем. Мұндай хәл дайыми рәуіште күзетіледі шәһәрдәшілер бұл хақта толырақ олдағы материалда. Скрыли машину. Все перевернули. Терезелер қойылып түшкен салонның үсті осқа келген Лада Веста машина хужасы қораклар құрбаны болан. Ират ошуын ешірмейм. Оның айтуынша нашар ниетлі зотлар қолынан көрші автомобилі де зиян көре. Жинетшілер ең қиметлі әйбірлер орлай. Қораклар машина терезесін ватып кіре, олар бүтін әйбірлеріні олып шығып кетелер. Оқша яншығы да шунда ята. Көресің нашар ниетлі зотлар перчатка киіп ішлегенлер де зиян көрші. Бұл хәл турында Шыншылар проспектіндағы 15-ші йұрт ішік олды жиыштырушысы біріншілерден болып ешіте. Валентина Савинцева айтуынша береде автомобиль талау ұшырақлары дайыми рәуіште тіркеле. Машиналар қою орыны видео күзету камералары білен жиһазландырылмаған. Қораклар шуннан пайдаланады. Закон бойынша әлгі ғамәл жазасыз қалмайшақ. Зыян күрішілер полиция бөлігіне ғориза язғаннар қазір қорақларының шәхісілерін ошықлыйлар. Құлға алынған ұшырақта оларға жинаят жауаплылығы яны. Альбина Вәлиева, Анастасия Шакирова, Максим Липин, НТРН қлары. Яршалы шәһәріне таба юлда зур бүкі хасил була, себебі екі үйік машинасы қатнашындағы авария. КамАЗның бірсіне шүп түйелген була, ол юлға шешілі. Шофері зиян көрмей. Екінші үйік машинасы йүртушісін Яршалы шәһәрстәханәсіне алып кетелер. Бұт сүйегіне зиян келе. Автомобиль хәрекеті күндізгі біргегіне күйлене. Ұрамытләрі тейінлерге тыны шешерге ерек бермей. Әлігі видеоны телевизор қораушыбыз жіберді. Язмадан көрінгенші үш үт құрбанын оғаш түбінде соғылап тұрам. Тейінлер ісе бір бұтақтан екінші бұтаққа секіріп, бергелінен осқа түші алмай. Мәңлім болғанша ұрамытләрі білен мәселе түбен камыда кескін тұрам, шынки шәхәрде олар үшін приют йоқ. Сіздің да сүйлер яңалықларығыз, ортақлашыр хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз келегіз. Фотоларыны WhatsApp-қа да жібере аласыз. Оның номері 8917-9073-077. Түбен камалар тотарша диктант язды. Білім текшіру акциясы шәһәр һәм ауыл мәктәпләрінде, китапханәләрдә, халықлар дуслығы йортында да ұйыштырыла. Әлеге шарада теләге булған һәркем қатнаша алды. Оқушылардан алып пенсионерларға кадәр. Білімеңне онлайн да сынап булды. Узган йыллардан яңалығы беренче тапкыр клавиатурада язу ұйыштырыла. Бу миллион йыллар агып яткан шишмәләре сынады. Сыйныфта түрлі ештегі шәғардәшілер, олар бүгін енеша тиредегі мәктәплерге білімнәрін текшірге келе. Тотарша диктант язалар. Олдағы йылларда өзіміздің шәғарден гіне түгіл, күрші шәғарлерден келіп, тотар тілінен білімнәрін текшірушілер де болды. Тотарша диктант акциясы мәктәплердегіне түгіл китапханелерді, мәшітлерді де ұзам. Түбен Кама районының имам мұхтасибі Соли Хазірет те бүгін парт ортына отыра. Шәһәрдәшләр мәктәп илларындағы кебек зур дулқынлану белән білімнәрін тикшерәләр. Тексты соңғы минутларда ғына белгілі була. Ғұмәр Бәшіровның жидеген чишмә әсәре. Өзімнің қызымны да гел тотарша сөйлешерге үйретем. Тотар группасына бердік. Онытмасын үшін. Өзімнің әнием де, әтием де гел тотарша ғына сөйлешерге қоштылар. Біздің семьяда шулай закон болды ол гел бәлекейден. Бишлі ейсе үшлігемі. Шығардашылар сөйлеуінше диктантына неде белгіге язу мәхим түгіл. Дүния көлем акция біліміңне сынап қарау үшін міне деген мүмкінлік. Юқ ісе, бұлай қарауға ғади гына сөздер бит. Юқ ісе, бұлай қарауға ғади гына сөздер бит. Ғади гына сөздер бит. Бұл үндеу жүмбесі дірейме, Гүлия? Әйе.
Білім текшіру акциясына НТР хабаршілерді қошыла алар езма ішіні диктант.татар сайтында онлайн езалар. Кімнер бүгін үлгірмеген 11-12 сентябрда да әлігі шарада қатнашала. Нәтижелері шушы күннерді белгілі болашақ, хәр қатнашушыға сертификат беріләшек. Мәскеуінің танылған хоккей блогері НТР медиахолдингында қунақта болды. Иван Трегубов екі топшыруда түшіп, радиода, ДФМ-да туры эфирда қотнашты. Түбенкамға ол Стэнли Кубығы презентациясы қысаларында келген. Блогер түрлі федераль каналларда шығыш ясаған. НТР проектларына да юғары бәйе біле. Сөз спорт топшыруы тұрында бара. Әгер сізге яңалық ұшасса, ейсе көрмей қолсағыз, бұршылмағыз. Біздің топшыру кешкі 11-де, хамертенгі сағат 6-да қобатлап көрсетілі. Шығарылышлар Инстаграм шілтеріндегі НТР Татар Лайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бұңға мене шулар, өзігізінің хам яқынларығызның соқлағыз, коронавирустан прививку ясатығыз. Бұ ең нәтижелі ұсул келесі шырашуларға қадар йоларығыз хайырлы өтсін. Ертеге 11 сентябрьде Түбенкам дауылмашын ұшан болытлы күн яуын түшім күтілмем. Күндіз 14, түнде 7 градус жылы болашақ. Олдағы күнерде 21 градусқа қадар жылы ташақ деп жеткере синоптиклар.